Өңірде халық қатысатын бюджет жобасына өтінімдер қабылдау басталды. Ауқымды жоба халықтың қатысуымен әзірленіп іске асырылады. Бұл іс-шара аясында тұрғындар өздерінің әлеуметтік жобалық ұсыныстарын жібере алады. Бір жобалық ұсынысты іске асырудың бағасы айлық есептік көрсеткіштің 15 мың еселенген мөлшерінен аспауы тиіс. Бұл жоба 2020 жылы бастау алды. Ерекшелігі азаматтар жергілікті бюджет қаражатын бөлуге қатысалады. Яғни тұрғындар ауыл аймақты дамыту аясында өз идеяларын ұсынып қорғайды. Нәтижесінде онлайн дауыс беру арқылы жеңімпаздар анықталады. Сроки по проекту, значит, сбор предложений. Ұсыныстарды қабылдау 20 қаңтар мен 1 наурыз аралығында жүргізіледі. Содан кейін 1 наурыздан 5 сәуірге дейін сараптамалық кеңестер жүзеге асса, 5 сәуірден 24 сәуірге дейін ережелерге сәйкестігі және жобалардың қайталанбағаны қаралады. Содан кейін таңдалған ұсыныстар дауыс беру үшін веб-сайтқа жарияланады. Бір ескере кететін жайт, бұл жоба кәмелет жасат асқан азаматтарға рұқсат етіледі. Өткен жылы өңірде 17 жоба жүзеге асырылған. Ұсыныстардың көбі абаттандыру, тротуарлар мен пандустарды дұрыстау және салу, сондай-ақ балаларға арнап спорт алаңдарын орнату жөнінде болған. Азаматтардың елін жерін көркейтуге деген идеялары жылдан жылға артып келеді, дейді маман иелері. Проектное предложение должно содержать фамилию, имя заявителя, контактные данные. Жоба жақсы құрылып, сарапшылық кеңесте мақұлданады. Алайда, дауыс беру сәтінде пайыздық мөлшер жеткіліксіз болып жатады. Ондай жағдайда азаматтардың жобалары жүзеге асырылуға жіберілмейді. Дегенмен жыл сайын тұрғындарымыздың ұсыныстары жақсарып келеді. Бұдан да жақсы болады деген ойдамыз. Айта өтсек, өтініштер қала әкімдігінің ресми сайтында халық қатысатын бюджет бөлімінде қабылданады. Биыл мақұлданатын ұсыныстар келесі жылы жүзеге асырылады. Айдана Манатқызы, Алексей Тник, Қостанай телеарнасы.